Ұлттық бірыңғай тестілеудің алғашқы күні тізімдегі 164 түлек емтихан тапсыра алмады. 91 бала ереже бұзған үшін сынақтан шеттетілді. Олардың арасында тыйым салынған байланыс құралдарын әкелгендер болған. Ал екі бала дене қызуы жоғары болғандықтан аудиторияға мүлдем кірмеді. Алайда сырқаттанып қалған түлектерге емтиханды қайта тапсыруға мүмкіндік беріледі. Қалғандары бағын тек келер жылы сынап көре алады. Роман Мысловский елордадағы 60-шы мектептің түлегі. Бүгін өткен тестілеуде ол физика мамандығын таңдап тапсырды. Емтиханға 2-90-нан бастап қарқынды дайындалды. Оқушы сынақ барысында тек өз күшіне сеніп тестілеуге ешқандай байланыс құралдарын алмай кіргенін айтады. Обстановка была такая немножко накаленная. Әрине, тестілеу кезінде қобалжу болды. Бірақ тапсырмаларды көргенде ол сезімнен арылдым. Сынақтан сүрінбей өттім. Емтихан барысы қатан қадағаланды. Жанымызда дәрігерлер болды. Әр қайсымыздың дене қызуын өлшеді. Арамызда температурасы жоғары болған балалар болды. Олар тест тапсыра алмады. Кешелі бері емтихан тапсырғандардың 70% шектік балды жинады, ал 2000-ға жуық түлек бұл межеден аспаған. 39 баланың нәтижесі 130 балдан асты. Ең жоғары 138 балды Түркістан облысы Ордабасы ауылының түлегі жинады. Түске дейін тест нәтижелерімен келіспегендер апелляциялық комиссия мүшелерінің көмегіне жүгінді. Ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижелері, соңғы нәтижелері тамыз айында нақты болады. Өйткені ағымдағы жылы норма енгізілді. Сол нормаға сәйкес ұлттық тестілеу орталығы 25 тамызға дейін барлық тестілеу барысындағы бейне жазбаларға талдау жүргізетін болады арнайы бағдарламаның көмегімен. Яғни бұл ретте егер тестілеу барысында тестіленуші тыйым салынған затты пайдаланған анықталған жағдайда олардың нәтижелері жойылады. Сәйкесінше, егер ол мемлекеттік білім беру грантының егері болатын болса, онда гранттың нәтижесі де жойылуы мүмкін. Естеріңізге салайық, ұлттық бірыңғай тестілеу шілденің 5-не дейін жалғасады. Республика бойынша оған қатысуға 130 мыңнан астам өтініш түскен. Емтихан барысын білім және ғылым министрлігінің өкілдерімен арнайы мониторинг тобы бақылап жатыр. Карантин режиміне сәйкес ұбыты өткізіліп жатқан орындарда барлық санитарлық нормалар қатаң қадағалануда. Дариға Ташенова, Арман Ақшабаев, хабар 24.